Какие уловки мошенников чаще всего попадаются жители нашей области? Это, как правило, наиболее часто попадаются при уловках от мошенников, при звонках от лжесотрудников банков. Также в дальнейшем перечисляют денежные средства на третьих лиц. 2022 жылдың қорытындысы бойынша өңірде ақпараттық технологиялар саласында 825 қылмыстық бұзушылық тіркелген. Оның 781-і интернет алаяқтық. Талдау көрсеткендей, былтыр желілік алаяқтардың арбауына көбінесе әйел адамдар түскен. Ең көп таралған әдіс банктен қоңырау шалу. Қазіргі таңда OLX сайты мен Instagram әлеуметтік желісінде де алаяқтық тыйылмай тұр. Азаматтардың өздерін сақтандыру үшін оларға біріншіден банктен қоңырау шалып олардың аттарына біреу несие алып жатыр деген хабарлау болған жағдайда олар біріншіден олардың банктің несіне колл-центріне звондап хабарлап оған сол банктен звондаған жоғалы және де полиция бөліміне 102 бөліміне хабарласу қажет. Ешқашанда банктен банк қызметкері ешқашан оларға азаматтарға звондамайды, олардың жеке нөмірлерін есеп карталық счеттарын ешқашан сұрамайды. Қазіргі таңда криминалдық полицияның Instagram, TikTok желілерінде парақшасы бар. Парақшаларда мамандар интернет алаяқтық бойынша ең өзекті деректерді жариялап тұрады. Алдыр Айтбаев, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.